Ассаламу алейкум. Бас ақпарат арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Алдымен аңдатпа. Бүгін Жайық өзені мен шағын су арналарынан тонналаған балықтың өлексесі жиналды. Ал атыраулықтар су маржандарының жаппай қырылуына қатысты алаңдап отыр. Балықтың етінің құрамында болуға тиісті емес аммиак табылды. Маңғыстау облысында былтыр ашылған индустриялық парк неге бос тұр? Алып ғимаратты кәсіпкерлер неге игіліктеріне пайдаланбайды? Инфраструктура товарищества задействована в основном. Бұл жердегі инфрақұрылымда ақау жоқ. Тері өнімдерін таңбалау не үшін қажет? Бүгін мәжіліс депутаттары арнайы заң жобасын қарады. Келер жылдан бастап елімізде тері өнімдерін таңбалау ісі толықтай қолданысқа енеді. Сонымен қатар алдағы уақытта таңбалау міндеті жүктелетін тізімге темекі бұйымдары мен дәрілік заттарда қосылуы мүмкін. Бүгін парламент мәжілісінің депутаттары Еуразиялық экономикалық одақта тауарларды сәйкестендіру құралдарымен таңбалау жөніндегі келісімді ратификациялады. Жалпы тауарларды таңбалау ісі қалай жүзеге асады және оның тиімділігі неде? Талғатбек Әбдіқожа тарқатып айтады. Тауар айналымының заңдылығын қамтамасыз ету, тұтынушылардың құқығын қорғау мен көлеңкелі экономиканы азайту, сондай-ақ салық түсімін арттыру. Еуразиялық экономикалық одақта тауарларды сәйкестендіру құралымен таңбалау жөніндегі келісімнің негізгі мақсаты осы. Тері бұйымдарына жүргізілген пилоттық жоба үмітті ақтаған. Яғни салықтан жалтарып, көлеңкелі бизнеспен айналысып жүрген кәсіпкерлердің жолы байланды. Өткелі таңбалау жүйесі айналымдағы тауардың барлығын жарыққа шығарады. Бір жылдың өзіндегі нәтиже мынадай екен. Декларация рәсімдеген импорттаушылардың саны 23%-ке өсті. Олардың төлеген кеден баждардың көлемі 70%-ке өсті. Және ішкі салықтардың көлемі осы тері бұйымдардың сатылуымен байланысты 1,5 есе өсті. Кейбір салық төлеушілер өздерінің табыстарын төмендетіп, салық төлеуден қашатын болған. Енді осы пилоттық жобаның нәтижесінде жаңағы патентпен жұмыс істейтін салық төлеушілердің саны 6 есе азайды. Бұл дегеніміз жаңағы СНР жеңілдетілген режимнен жалпы режимге көшті деген сөз. Салық өзінің табыстарын көрсетіп, тиісті салық төлейтін болды. Тері бұйымдарын таңбалау келер жылдан бастап Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде тегіс енгізілуі мүмкін. Қазір темекі бұйымдарын таңбалау ісі де сынақтан өтіп жатыр. Ол да жөн. Ал таңбалайтын құрылғылар келешекте кәсіпкерлерге пайызы төмендетілген несиемен беріледі. Бірақ депутаттарды толғандырған мәселенің бірі дәрілік заттардың таңбалануы болды. Решение о введении маркировки товаров. Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде тауарларды таңбалау туралы шешімді одақтың комиссиясы қабылдайтыны белгілі. Бірақ осы одаққа мүше мемлекеттер өздері ұсыныс жасайды. Осы тізімде қандай тауарлар бар? Қазақстан тарапынан қай тауарды таңбалауға ұсыныс жасалды? Әсіресе дәрілік заттарды таңбалауға қатысты қандай да бір бастама көтерілді ме? В настоящее время такого утвержденного перечня. Әзірге Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің барлығында бірдей таңбалануы тиіс тауар жоқ. Соның ең алғашқысы осы тері өнімдері болады деп жоспарлап отырмыз. Ал дәрілік бұйымдарға қатысты дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Егер ол пилоттық жобада тиімділігін көрсетсе, 2021 жылы толықтай қолданысқа енуі мүмкін. Осы ретте мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин бұл жағдайда ең алдымен дәрілік заттардың құнына байланысты халықтың мүддесін ескеру қажеттігін ерекше атап өтті. Сегодня все развитые страны. Бүгінде барлық дамыған елдер дәрілік заттарын таңбалайды. Бізде осы ағымнан тыс қалмауымыз керек. Халық дәріханалар мен ауруханаларда жоғары сапалы препараттар қолданатынына толық сенімді болуы қажет. Сонымен бірге біздің дәрілік заттарды өндірушілердің мемлекеттік қолдау көрсету мәселелерін мұқият зерделеуі өте маңызды деп санаймын. Таңбалауды енгізу дәрі дәрмек бағасының артуына әсерін тигізбеуі керек. Бұл тұрғындар үшін өте өзекті мәселе. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақта тауарларды сәйкестендіру құралдарымен таңбалау мәселесі мәжілісте барлық фракция депутаттарының қатысуымен қызу талқыға түсті. Нәтижесінде халық қалаулылары оның қажеттілігі туралы тоқтамға келіп, заң жобасын мақұлдады. Талғатбек Әбдіқожаев, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана.
Ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов Еуразиялық экономикалық одақ аясында бірыңғай электрондық валюта құру мәселесіне қатысты пікірін білдірді. Ол бұл бастаманы қолдамайтындығын атап өтті. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сұрағына жауап берген министр аталмыш ұсынысты Ресей ұлттық төлем кеңесі жасағандығын айтты. Оларда бірқатар ұсыныстар бар, алайда ресейлік тараппен ресми жария етілмеген. Дәл осылай Қазақстандағы кез келген қаржыгерлер қауымдастығы да мәлімдеме жасай алады, деді Тимур Сүлейменов. Ұлттық валюта біздің егемендігіміздің нышаны деп ойлаймын. Яғни әнұран, ту және елтаңба сияқты. Сондықтан біз оны сақтап, дамытып және қорғап жүруіміз қажет. Тиісінше басқа да квази, прокси валюталарға жол бермеуіміз керек. Қазақстанның жеңіл өнеркәсібі күйреуі мүмкін. Осы салада еңбек етіп жүрген 6000-нан астам адам жұмыссыз қалып, 40-тан аса кәсіпорынға жабылу қаупі төніп тұр. Жеңіл өнеркәсіп саласының өкілдері бүгін осылай деп дабыл қақты. Өйткені парламентте қаралып жатқан қорғаныс өнеркәсібі және мемлекеттік қорғаныс тапсырысы туралы заң жобасы отандық тауар өндірушілерді мемлекеттік тапсырысқа қатысу мүмкіндігінен айырылға отырғанын көрінеді. Бүгінде қазақстандық армияны толық кендіріп жүрген консорциум мүшелері. 3 жыл болды отандық тауар өндірушілердің қазақ әскерін киім-кешекпен қамтамасыз етіп жүргендеріне. Бұған дейін әскери мақсаттағы мынадай заттардың барлығы Ресейден не болмаса Қытайдан тасымалданатын, ал олардың сапасына ешкім кепіл бере алмайтын еді, дейді қазақстандық жеңіл өнеркәсібі саласының мамандары. Сала мамандары мұны ғана айтып қоймай, мұңын да шақты. Бүгін журналистер үшін баспасөз мәслихатын өткізіп, жеңіл өнеркәсіптің енді ғана тірілген тіршілігі қол үстінде тұр деп байбалам салды. Өйткені олар мемлекеттік қорғаныс тапсырысына қатысу мүмкіндігінен айырылу мүмкін. Осыған қатысты тиісті заң жобасын жақында мәжіліс депутаттары мақұлдаған. Басында ол заң ішінде консорциумда кәдімгі басқа мекенже сияқты құқығы бар қатысуға деген болатын тұғын. Артынан 12 декабрьде ешқандай сөзсіз бесяк объяснений, то есть абсолютно почему и как. Сол себеппенен де әзіргі заңда поправкада консорциумның ешқандай құқығы жоқ қатысуға деген талап тұр. Сол себеппен біз шығындап жатқанымыз сол жанды. Неге? Едәуір полная дискриминация. Консорциум бұл заңды тұлғалардың бірлестігі. Ал жеңіл өнеркәсіп саласында 50-ден астам кәсіпорын бар. Қазір 6000-нан астам адамды жұмыспен қамтып отыр. Бұл бір. Екіншіден бұл мекемелер былтыр 2 миллиард теңге салық төледі. Импорттың орнын басуды мақсат еткені тағы бар. Қазір дайын өнімдегі қазақстандық үлес 75% болса, алдағы 5 жылда бұл көрсеткішті 100%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Мәжіліс қабылдаған жаңа заң жобасын қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлік әзірлеген. Бұл құжат 1-2 күнде Сенаттың қарауына түсуі керек. Ол консорциумдардың мемлекеттік қорғаныс тапсырыстарына қатысу мүмкіндігін шектейді. Бізді осы мәселе қатты алаңдатып отыр. Өйткені отандық тауар өндірушілер осы тапсырыстың арқасында күнін көріп жүр. Консорциум может быть участником гособоронзаказа. Консорциумдар мемлекеттік қорғаныс тапсырысына қатысу мүмкін еді. Бірақ бұған жол берсек, бірнеше заңға өзгерістермен толықтырулар енгізуіміз керек. Бұл заң жобасын талқылау барысында анықталды. Ал мемлекеттік қорғаныс тапсырысы туралы заң жобасы бұл құжаттарды реттеуі тиіс емес. Сондықтан біз аталған норманы алып тастадық. Бұрын тұралап қалған сала осындай консорциумдардың арқасында қазір еңсесін тіктеп келеді, деді сала мамандары. Мемлекеттік қорғаныс тапсырысы болмаса, 13 өңірдегі 40-тан астам кәсіпорын жабылуы мүмкін. Отандық тауар өндірушілердің ендігі үміті Сенат депутаттарында. Құжат жоғары палатада қаралатын болады. Елорда, Астанадан Жасын Біркенов, Жандос Битабаров және Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Ал атыраулықтар балықтардың жаппай қырылғанына қатысты алаңдап отыр. Себебі су маржандарының бойындағы дерт адамдарға қауіп төндіруі мүмкін деп қорқуда. Естеріңізде болса, осы желтоқсан айы басталғалы аймақта балықтар бірнеше мәрте жаппай қырылған болатын. Ал бүгін жайық өзені мен шағын су арналарынан тонналаған балықтың өлексесі жиналды. Алайда әлі күнге олардың нақты қандай аурудан өліп жатқаны анықталған жоқ. Жайық балықтарының мінезіндегі өзгеріс 2 желтоқсанда байқалды. Зарауслай каналы бойында Атырау жылу қуаты орталығының су сорғысына түсіп туралған балықтар өзек бетіне қалқып шықты. Келесі күндері өзендегі балық каналдарды бойлап ашық теңізге шығуға ұмтылды. Оны мамандар күннің күрт жылынуымен түсіндіргісі келген. Өкінішке орай олай болмай шықты. 10 желтоқсаннан бері сазан, мөңке, табан секілді өзен балықтарынан асқынған ауру бекіре балығы өсірілетін су тоғандарына жетті. Құзырлы органдар мәселенің мән-жайын анықтауда.
Ұлттық экспертиза орталығының облыстық филиалы Жайық өзені бойынан 40-тан астам сынама алып зертханаға жіберді. Проведена полный анализ воды. Өзен ауынан алынған сынамаға химиялық, улы химиялық қоспаларға және микробиологиялық, сондай-ақ паразитологиялық көрсеткіштерге зерттеу жүргізілді. Себебі балықтар паразиттік аурудан да өлуі мүмкін. Анықталғаны, су құрамында ешқандай өзгеріс жоқ. Яғни, адам ағзасына қауіпті қоспалар анықталмады. Дегенмен дәрігерлер балық сататын сауда нүктелері мен базарларды қатаң бақылауға алды. Себебі балық өлекселерінен химиялық элементтер бары белгілі болды. Балықтың сынамасында балықтың етінің құрамында болуға тиісті емес аммиак табылды. Положительный реагент деді. Оның көлемі көрсетілмейді. Бұл жерде бар или жоғын анықталған. Желтоқсанның 4 мен 14 аралығында Жайық өзені 3 тоннадан астам өлі балық жиналған құзырлы органдар ресми мәлімдеді. Өзенде орын алған апатты жағдайға қатысты облыста салааралық арнайы комиссия құрылып іске кірісті. Балық өлімі қазір тоқталды. Тек қазіргі таңда өлі балықтарды денелерін жинау жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жайықта. Кеше бір үш құстың өлімі анықталды, бірақ бұларда денелері алынып, зертханаға жіберілді. Біз қазір зертхананың қорытындысын күтеміз. Мынау күні кеше 18 желтоқсанда біз аралап көрген балықшы ықшамауданы маңындағы көпір астындағы көрініс. Өзен бетінде балашаға жаппай балық жинауда. Ойылған өкелер өлсе әлсіреген арлас су маржанына тіреліп тұр. 10 күннен бері Атырау базарларында балықтың бағасы күрт түсіп кетті. Себебі ауруының сыры анықталмаған балық етінен көпшілік тартына бастаған. Қалай дегенмен де Жайық өзенінде балықтардың қырылу себебі әлі анықталған жоқ. Тонналап жиналған балық өлекселеріне қарағанда табиғатқа келген шығында орасан зор болуы мүмкін. Ол енді көктем айларында анықталатын болады. Және бір өкініштісі, қазір біз аралап көрген өкелердің барлығында толып тұрған балық өлекселеріне қарап, балық өлімінің тоқталды деп айтуға да ерте секілді. Жайық өзенінде белең алған келеңсіз жағдай облыс тұрғындарын қатты алаңдатып отыр. Олар көп болып қол жинап құзырлы органдарға арнайы өтініш дайындауда. Осылайша олар жер жаратылған несібесін теріп келе жатқан Ақжайыққа араша сұрамақ. Арыстан Бекенже, Темір Алсынғазиев, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау. Ауыл шаруашылығы министрлігі, орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің басқарма басшысы Қадырбек Исқалиев тікелей байланысқа шығып, батыс өңіріндегі балықтардың жаппай қырылу мәселесіне қатысты сұрақтарымызға жауап беруге дайын. Қадырбек Нағимұлы, сіз балық қорын қорғау және балық аулауды реттеуге жауапты мамансыз. Осы орайда балықтың неден қырылғаны жөнінде ресми мәлімет бар ма? Жаңа ғана сюжетте айтылып өтті, балықтардың құрамында аммиак бар деді, бірақ оның нақты мөлшері айтылмады. Не себепті айтылмай отыр? Атырау өңірінде балық қырылуы, өзіңіз айтқандай, осы екінші желтоқсаннан бастап болып отырған жағдай. Одан бері комиссия құрылып зерттеліп жатыр. Судың да құрамы, балықтарды зерттеу жүргізіліп жатыр. Сондықтан ол зерттеулердің бәрі бітпей, анық айтылуы қазір қиындау. Сондықтан оны лабораторлық зерттеу біткеннен кейін шешім соның бәрі ақпарат жарияланады, толық жарияланады. Ал жаңа ғана аммиак балықтың құрамынан табылып деген ақпарға қандай да бір өзіңіздің комментарийіңіз бар ма? Аммиак табылып деген ол балықтың құрамында емес, судың құрамында табылған. Ол аммиак суда болуға мүмкін. Ал предельно допустимый концентрация деген болады, содан артық болса балықтың тұншығуы мүмкін. Сондықтан ол да бір себептің бірі болуға мүмкін. Енді осы жағдай, бұл факт үшінші жақтың араласуынан болуы мүмкін деген ақпар тарады. Бұған кімдер кінәлі және олар егер де анықталып жатқан жағдайда қандай жазаға тартылуы ықтимал? Бүгінгі күні мына Орал өзеніне су құйылатын мекемелердің бәрі тексеріліп жатыр. Қазіргі күнде оның жұмыстары әлі біткен жоқ. Бүгінгі күні екі қылмыстық іс қозғалған, оның да қорытындысы кезінде жарияланады. Жақсы, түсінікті. Сіздердің балық қорғау ісіндегі құзыреттеріңіз қаншалықты жоғары? Осындай жағдай туындағанда заң үшін толық пайдалана аласыздар ма? Қолданыстағы заң бізге
құмызға, құзыретімізге жеткілікті. Осындай жағдай болған кезде біздің жұмыстарымыз заң бойынша белгіленген, жаңа айтқандай, қылмыс қозғауға болады. Басқа да жағдай болған кезде толық заң бүгін заң жолдары бар. Жақсы, түсінікті. Енді жаңа ғанағы алдағы сюжетте айтылып өткендей, Атырау қаласында өлген балықтарды сатып жатыр деген мәлімет тарап жатыр. Соған шектеу қоюға бола ма? Және қалай қоямыз оған шектеуді? Ол сатылуы мүмкін емес. Ол өлген балықтар мұзға қатып қалған, оны алып, мұзға қатқан жерінен ойып алып, холодильниктегі сақтауға қойылып жатыр бәрі. Бүгінгі күні 5 тоннаға дейін балық жиналған, соның ішінде Оралдан, бірінші Перетаска деген өзеннен, одан басқа мына біздің балық Атырауда балық өсіретін бекіре тұқымастар балықтың жабағын өсіретін заводта да прудында болған қырылған балықтары бар. Садковый хозяйствода қырылған бар. Олардың бәрі түгелдей жиналып, холодильникке жиналып қойған. Және соңғы сұрақ, 5 тонна дейсіз. Енді бұл жалпы алғанда күрделі мәселе негізі. Қаншалықты зардабын тигізуі мүмкін кейін? Оның бәрі кезінде саналады, ана екі қылмыстық істің бойынша сол өшіріп саналады, қандай содан кейін оны жауапқа тартылады. Жақсы, тікелей байланысқа шығып пікір білдіргеніңізге рахмет. Құрметті көрермен, бізбен байланыста Қадырбек Исқалиев болды, Орман шаруашылық және жануарлар дүниесі комитетінің басқарма басшысы. Біз ары қарай жалғастырамыз. Дүкен сөрелерінде самсап тұрған еттің сапасы қандай? Олар санитарлық талапқа сай ма? Кім тексереді және денсаулыққа зиянды емес екеніне кепілдік бар ма? Осы және ет таңдауға қатысты өзге де сауалдарға тұтынушы таңдауы бағдарламасынан жауап табасыз. Бүгін 21:30-да арнамыздан көріңіздер. Қоғамдық денсаулық сақтау комитеті 4944 ет өнімдерін сараптамадан өткізіп, оның 22%-ын сапасыз деп таныды. Бұл өнімдер қауіпті өнімдер, олар қауіпсіз деген құжаттармен, ветеринарлық сертификаттармен біздің ішкі нарыққа енді. Адам ағзасына зиянды еттер сатылымнан алынды. Олардың бәрі жойылды деген ақпарат рас па? Кепілдік береміз. Біз ғана емес, біздің лабораториядағы врачтар күнде-күнде тексеріп жүрген, соларда кепілдік береді. Осы еттер зертханадан өтті. Қорытындысын көргіңіз келсе және сапалы етті қалай таңдау керек екен білгіңіз келсе, тұтынушы таңдау бағдарламасын көріңіз. Маңғыстау облысында былтыр ашылған индустриялық парк қаңырап бос тұр. Көлемі 213 гектардан асатын кешен 20-ға жуық кәсіпорынды қабылдауға қауқарлы. Алайда онда тек 8 мекеме ғана көшіп барған. Индустриалдық аймақта ғимаратты жалға алу барынша ұтымды болса да, инвесторлар келуге құлшынып отырған жоқ. Бұл немен байланысты? Алғашқы ұсынысты қабыл алған кәсіпкер инфрақұрылымы тартылған дайын ғимаратқа кіреді, яғни кәсібі тоқтамайды. Жалға беру ақысы арзандауын іздеген адамға жөндеу қажет кешен ұсынылады. Бұл ретте төлемақыны жарты жылға бөліп төлеуге болады. Ал соңғы ұсынысты таңдаған компания инженерлік жүйелер тартылған жер телімін алады. Наша организация занимается производством нефтяных оборудований. Біздің мекеме мұнай өндіруге қажет құрал жабдықтарды шығарады. Индустриялық паркке өткен қыркүйекте көшіп келдік. Дайын ғимаратты жалға алып, қондырғыларды орнаттық. Қазір тапсырыстарды орындап жатырмыз. Дайын тауарды жүк көлігінен бұрын вагонға тиеп, жөнелтуге болатыны қуантып отыр. Бұл ретте шығын бірнеше есе төмен. Индустриялық паркте 8 кәсіпорын іске қосылғалы 130-дан астам жаңа жұмыс орны құрылды. Мұнда бизнес бастаған не ісін жалғастырушы компанияға кеңселік кешендерден бөлек дайын қоймаларда жалға беріледі. Өндірістік мекеме шығарған тауарын тиеп түсіру үшін крандарды қолдана алады. Инфраструктура товарищества задействована в основном. Біздің серіктестік индустриялық паркте электр жүйесі, техникалық су, газбен жабдықтап, суағарларды тазалау жұмыстарына да жауапты. Бұл жердегі инфрақұрылымда ақау жоқ. Қажетінше 86 мегаватт энергия және 20 мың текше метр газбен қамтамасыз ете аламыз. Бұл ірі зауыттар мен кәсіпорындар сұранысын өтеуге жеткілікті. Биыл индустриялық паркке кіруге 5 компания өтініш білдірген. Олар ұсынған жобалар құны 3 миллиард теңгеден асады. Келіссөздер әлі де жалғасып жатыр.
Айта кетейік, паркке жауапты серкестік башшылығы мен кәсіпкерлер арасында байланыс орнату өңірлік палатаға жүктелген. Алайда осы жобаға жауапты маманнан сұхбат алудың сәті түскен жоқ. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Соңғы жылдары елімізге Сирия мен Ирактан 39 қазақстандық отбасы әкелінген. Ішінде 91 бала бар. Кейбірі тіпті қазақ тілін білмейді, әріпте танымайды. Қантөгіс көріп келгендер енді біздің қоғамға қалай сіңіседі? Атыс шабыстың куәсі болғандарды бейімдеу үшін қанша уақыт керек? Қорған Төреқожа тарқасын. Бейбіт еледі. Бар бүлік 2011 жылдың наурызында басталды. Әлгі бүлігі шығып, соғыс құласты. Қан төгіс күні бүгінгі дейін басылған жоқ. 8 жылда 400 мың бейбіт тұрғын опат болып, 10 миллион сириялық елден безіп кетті. Дін жолында жихат жасап, шахит болам дегендер Сирияға ағылды. Мыйлар уланып, барып, террористік топтардың құрығына түсті. Арасында мыңдаған қазақстандық бар. Енді оларды елге қайтару өзекті шаруаға айналды бүгінде. Соңғы 2 жылда 39 қазақстандық отбасы отанға келінген. Арасында 91 бала бар. 50-і мектеп жасында, 41-і 3 пен 5 жас аралығындағы бүлдіршін. Қазақстанға келген соң бәрі бірден балабақша яки мектепке бара салмайды, белгілі. Арнайы орталықтарда уақытылып, біздің қоғамға бейімделеді. Сондай орталықтардың бірі елордада орналасқан. Соғыс көріп келген кейбір балалардың психологиясы да бұзылғанын жасырмайды мамандар. Мысалы, мысал біреуін айтатын болсақ, ода психологиялық шамалы ауытқыл бар. Өйткені ол кішкентай бала жаңағыдай үлкен қатты дауыстардан қорқып кетеді. Біз сол балаға мысалы психологиялық көмек көрсетудеміз. Елде дәл осындай, яғни Сирия мен Ирактан келген балаларды бейімдейтін 9 орталық жұмыс істейді. Алдағы уақытта тағы ашылмақ. Тағы үш орталыққа шақырып отырмыз келесі жылдан бастап. Біреу Алматы қаласында, екінші Жамбыл облысында, Тараз қаласында, үшіншін әлі шешеміз, жылдың аяғына шешеміз. Мектеп жасқа дейін балалар, Сирия мен Иракта туған, бек жасында сонда кетіп қалған әкеткен балалар, әке шешелері әкеткен балалар, олар араб тілінде оқыған. Араб тілінде кейбіреулер мүлдем білім алмаған. Олармен арнайы жұмыс жасап жатыр, иә, қосалқы білім беру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қосалқы білім берілген соң Сирия, Ирактан келгендер жалпы білім беретін мектептерге қабылданады. Бірақ кейбір жеткіншектер өздерінің кіші балалармен оқуға мәжбүр. Айталық 18 жастағылары 15 жасар жасөспірімдермен бір сыныпта білім алады. Себебі көбі соғыс аймақтарында оқудан қалып қойған. Бір анығы, мұндай балалардан төнетін қатер жоқ. Себебі олардың миы әбден тазартылады. Ал таяу шығыстан алдағы уақытта елге жеткізілетін 15 жастан асқан боз балалар қауіпті болуы мүмкін. Мұны мамандарда жоққа шығармайды. Не исключено, что в последующем при возвращении уже будут возвращаться более взрослые дети, например, от 15 и старше. Тогда, конечно, возможно, среди них будут и радикальные, и которые участвовали где-то в боевой учебной подготовке. Дегенмен, олардың бәрі медициналық тексерістен өтеді. Барлығымен мамандар жұмыс істейді. Қатаң бақылауда болады. Елге келгендердің жайы осы. Ал келмей қалғандары шетте не күн көріп жүр. Жұмақ емес ақиқат. Себебі бір талай отандасымыз Сирияда тұтқында отыр деген дерек бар. Большая часть наших граждан находится в плену. Естественно, их оттуда не выпускают. Қазақстандықтардың басым көпшілігі тұтқын ретінде ұсталып отыр. Оларды жібермейді. Ата-аналардың айтуынша, балалар күрттермен Ирак және Левант лаңкестік ұйымының тұтқынында. Қашып кетпеулер үшін оларға өлім жазалары көрсетіледі. Сирия мен Иракта жүргендерді елге қайтаруда оңай емес. Соғыс болған соң ұшақпен әкелу қауіпті, соққы жасалуы мүмкін. Бір проблема осы. Екінші мәселе, соғыс көріп келген радикалды көзқарастағы адамдармен жұмыс істейтін теологтар аз бізде. Қажетті кадрларды даярлау үшін 2-3 жыл уақыт керек. Мұның бәрі бүгін елордада өткен семинарда мәлім болды. Жиында айтылғандай, соғыс көріп келген ересектермен жұмыс істеу үшін жаңа әдіс әзірленген. Жаңа жылдан бастап теологтар тың бағдарлама бойынша қайта уақытылмақ. Қорған Төреқожа, Азамат Саметов, Әлібек Әлиев, Хабар 24, Астана.
Сирия дағдарыстан оңалып келеді. Египет, Тунис пен Алжир сынды бірқатар мемлекеттер бұл елді араб елдерінің лигасына қайта енгізуді сұрап отыр. Бұған дейін араб мемлекеттерінің одақтастығы 2011 жылы басталған қарулы қақтығыстарға байланысты Сирияны құрамынан шығарған болатын. Жалпы лига 1945 жылы Каирде құрылған аймақаралық әрі үкіметаралық ұйым. Бүгінде оның құрамына 21 мемлекет кіреді. Қазіргі таңда Сирияда жағдай біртіндеп жақсарып келеді. Оған ақшытың енді Башар Асадты тақтан құлатуға тырыспайтыны себеп болып отыр. Алайда Американың Сирия жөніндегі арнайы өкілі Джеймс Джеффридің айтуынша, батыс елдері Сирия режимі өз саясатын өзгертпейінше бұл елге қолдау көрсетпейді. Ал Венгрияда жаңа еңбек кодексіне қарсы өтіп жатқан жаппай наразылық шарасының бәсеңдейтін түрі жоқ. Елде жағдай ушығып барады. Оппозиция өкілдері жалдамалық қызметкерлердің құқығы тапталғандығын айтады. Тіпті бірнеше депутат ұлттық хабар тарату ұйымының ғимаратына кіріп, тікелей эфирде ереуілшілердің талабын айтпақ болған. Мәселенің мән-жайын арна тілшісі Жансұлу Дүйсенәлі тарқатсын. Жансұлу, сонымен жалпы еуроодақ елдері құдды бір келісіп алғандай, алдағы Францияның 5 апта бойы өткен сары күртешелілердің көтерілісі, енді Будапешт. Жалпы Венгрия билігі осы ереуілдерге қатысты қандай да бір іс-қимыл жасап жатыр ма? Иә, Нұрбек, дұрыс айтасыз. Жағдай күннен күнге ушығып барады. Венгрия билігі әлі халық алдына шығып қандай да бір мәлімдеме жасамады. Десе де премьер Орбанның айтуынша, бұл ереуіл ел саясатына қарсы әдейі жасалған қастандық дейді. Толығырақ шартарапта тарқатайын. Мемлекеттік телеарна екі оттың ортасында қалды. Дүйсенбі күні ашынған мыңдаған жұрт дәл осы ұлттық хабар тарату ұйымының маңына жиналды. Ал оппозициялық партияның бірнеше депутаты ғимаратқа басып кірді. Жағдайдың ушыққаны соншалық, саясаткерлер үнсіз отырған үкіметке ереуілшілердің талабын тікелей эфирде жеткізбек болған. Дегенмен депутаттардың бұл жоспары жүзеге аспады. Өте сұмдық жағдайға куә болдық. Парламент мүшесіне күш қолданып, сыртқа шығарып жіберді. Бұл құқықтың тапталуы деген сөз. Біздің талабымыз айдан анық. Үкімет қабылдаған заң жобасының көзін жоюы тиіс. Сондай-ақ, бұқаралық ақпарат құралдары Венгрияда не болып жатқанын жасырмай көрсетуі керек. Елдегі ереуіл 12-ші желтоқсан күні тұтанды. Бұл күні парламент еңбек кодексіне өзгертулер енгізген болатын. Кәсіподақ жаңа заң жобасын құлдық туралы заң деп бағалады. Шынында жаңа ереже бойынша жұмыс берушілер енді қызметкерлеріне жылына 400 қосымша жұмыс сағатын жүктей алады. Сондай-ақ оның ақысын 3 жыл ішінде асықпай өтеуіне болады. Елдегі бизнес саласын өрлетемін деген Орбан бұл заң арқылы халықтың шамына тиді. 7 күн ішінде 15 мың адам наразылық шарасына шықты. Ереуіл соңы тәртіп сақшыларымен қақтығысқа ұласты. Оппозицияға қарсы көзді жасаурататын газ қолданылды. Оннан астам темір торға қамалды. Ал кәсіподақ пен қоғамдық ұйымдардың қарсылығына қарамастан үкімет заңды бекітті. Мен үкіметтің саясатына әбден тойдым. Шаршадық, қажыдық. Билік ойына келгенді жасап отыр. Мына жиналған халықтың барлығы осындай пікірде. Орбан тек байлар үшін жағдай жасап жатқандай, азаматтардың құқығы тапталып отыр. Не деген сұмдық бұл? Бізге демократия керек. Соңғы 8 жылда 600 мың адам елден безіп кеткен. Тұрғындардың басқа мемлекеттерге көшуіне саяси ахуалдың тұрақсыздығы мен білім мен медицина саласының төмендігі сеп болған. Енді билік жұмысшы күштің тапшылығын осы қосымша сағаттармен толтырмақ көрінеді. Одан бөлек наразы халықтың сот реформасына да көңілі толмай отыр. Сот жүйесі енді әділет министрлігінің бақылауында болады. Бұл заң жобаларына оппозицияның қарсы болғанына қарамастан билік әлі де жұмған аузын ашпай үнсіз отыр. Себебі олар мұның бәрін қасақана ұйымдастырылған әрекет деп сасар емес. Үкімет наразылық шараларына назар аудармайды. Себебі ереуілшілердің қатарында белсенді саясаткерлерді көріп отырмыз. Соңғы 2 жыл бойы оларды Сорос ұйымы қаржыландырып келеді. Дәл осы адамдар елде көтеріліс ұйымдастырып отыр. Сондай-ақ тәртіп сақшылары өз жұмысын жасап жатқандығын айта кетейін. Жиналған топ агрессивті әрекетке баруда. Сондықтан да полицейлер
күш қолдануда. Орбан үкіметі осылайша бар күнәні Джордж Сорасқа жапты. Америкалық миллиардер бұл айыптың негізсіз екенін айтып, мойындамады. Ал өз кезеңінде оппозициялық партиялар болса, жергілікті тұрғындарды ереуілге шығуға әлі де үгіттеп жатыр. Менде әзірге бар ақпар осы Әнуарбек. Рахмет, Жансұлу, біз әрі қарай жалғастырамыз. Ал Қазақстан тәуелсіздік жылдары қандай жетістіктерге жетті? Қазақ елін болашақта қандай сын-қатерлер күтіп тұр? Осы сауалдарға сарапшылардың өз пікірлері бар. Өзектінің кезекті шығарылымында әріптесім Жұрағат Баман тақырыпты толығырақ тарқатады. Кезек келесі айдарда. Тәуелсіздік алдымен әр адамның жеке еркіндігі. Бұл еш кедергісіз ақпарат алудың, өзін-өзі дамытудың баға жетпес мүмкіндігі. Адамдар өз бетінше бизнеспен, шығармашылықпен, яғни қалағанмен айналыса алады. Бүгінде қазақстандықтарды әлемнің кез келген нүктесінен кезіктіруге болады. Азаматтарымыз шетелдерде білім алып, жұмыс істеп, өмір сүре алады. Бұл біздің жайлы өмір сүруімізге жасалған жағдай. Ассаламу алейкум, эфирде өзектінің кезекті сана тақырыбымыз егемендердің ертеңі жайлы болмақ. Еліміздің қарқынды даму моделі оны дүние жүзінің жылдам дамушы мемлекеттерінің алдыңғы қатарына шығарды. Бүгінде 1991 жылы Қазақстан халқы таңдаған тарихи күшті асыра бағаламау мүмкін емес. Бір-біріне сенім ұялаған, еркін, тәуелсіз елде әлемде өмір сүруді таңдау, өз тағдырын келешек ұрпақтың өмірін анықтау, жарқын келешекке жол бастау секілді құндылықтарға қол жеткіздік. Қазақстан егемендіктің алғашқы күндерінен бастап адам мен оның құқықтары мен мүдделері басты байлық ретінде саналатын құқықтық демократиялық мемлекетпен әділетті азаматтық қоғам құру туралы мақсат қойды. Тәуелсіздік жылдарындағы жетістіктердің бірі деп бүгінде өңірлердің дамуын айталамын. Еліміздегі өңірлердің экономикалық әлеуметтік әлеуеті, жетістіктері, өмір сапасы біртұтас Қазақстанның тұрақты әрі тепе-тең дамуына ықпал етеді. Әр өңірдің гүлденуі ол Қазақстанның гүлденуі, яғни алдағы уақытта әр өңір өзіндік бренд, өзіндік даму ерекшеліктері, экономикалық бағыттылығы бар аймаққа айналуы тиіс. Экономикалық қуатты әрі әлеуметтік жағынан жоғары дамыған күшті өңірлер Қазақстанның тұрақты дамуының кепілі. Республикамыз тәуелсіздіктің 27 жылында мемлекеттілікті нығайту мен ұлттық әлеуетті дамыту мақсатында күрделі жолды еңсерді. Еліміз нарықтық арнаға көшу міндетін ойдағыдай орындап тұрақты экономикалық өсім негіздерін салды. Қазақстан ауқымды әлеуметтік реформалардың іске асырылуын қамтамасыз еткен мемлекеттік басқарудың жаңа жүйесін қалыптастырды. Әлемдік экономика және саясат институтының сарапшылары осылай дейді. Қазақстан этносаралық қатынастардың үйлесімді және орнықты дамуымен ерекшеленетін мемлекет ретінде бағаланады. Осылардың арқасында Астана бүгінгі таңда Орталық Азияда мойындалған көшбасшы ел. Осылайша тәуелсіздік жылдарында ел экономикасы 20 есеге өсті. Бұл Қазақстанға әлемнің бәсекеге қабілетті 50 елінің қатарына қосылуға жол ашты. Бұдан өзге Қазақстан бизнес жүргізуге өте қолайлы жағдайлар жасай алды. Тәуелсіздіктің 27 жылында елімізге 300 миллиардтан астам тікелей шетелдік инвестициялар бағытталды. Аталған көрсеткіш бойынша біз посткеңестік мемлекеттер арасында көш бастаушылардың біріміз. Бұдан өзге сарапша Қазақстан алдында дамудың заманауи кезеңінде жаңа сын тегеуріндер тұрғанын атап өтті. Бүгінде біз ірі мемлекеттер арасындағы геосаяси күрестің шиеленісуіне куә болып отырмыз. Әлемдік экономикада жаһанданудан кері серпілу сипаттары байқалуда. Бұл бүкіл жаһандық жеткізу тізбегіндегі елеулі ауытқуларға алып келуі мүмкін. Сонымен қатар IT технологияларды өнеркәсіпке кеңінен енгізу және ескірген өндірістен бас тартумен сүйемелденетін технологиялық құрылымда түбегейлі өзгерістер болып жатыр. Осы факторлардың барлығы Қазақстанда әрі қарай жаңғырту мен құрылымдық реформаларды жүргізуді қажет етеді.
Сарапшының айтуынша, Қазақстанның осы жылдар аралығында география қақпанын еңсере алғанда аса маңызды. Әлемдік мұхиттан алыс орналасуы осыған дейін Қазақстанның әлсіз жер ретінде қаралып келді. Алайда көлік инфрақұрылымының ауқымды жаңғыртылуы, соның ішінде жаңа автожолдар мен темір жолдар құрыласа, сондай-ақ порт қуаттылықтарын дамытудың арқасында Қазақстан Еуропа мен Азия арасындағы құрлық көпірін айналуда. Салыстыра тексерілген әрі стратегиялық сауатты сыртқы саясат Қазақстанның тұрақты ішкі дамуының маңызды кепіліне айналғанын атап өткен жөн. Ресей, Қытай, Еуропалық одақ және Құрама Штаттар секілді әрі державалардың геосаяси мүдделерінің тоғысында тұрған Қазақстан барлық орталықтар мен теңдей қарым-қатынас орнаталды. Қазіргі таңда Астана өзін стратегиялық тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайтуға елеулі үлес қосатын халықаралық қатынастардың беделді субъектісі ретінде танытты. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман. Құрметті көрермендер, эфиріміз әрі қарай анығын айтқанда бағдарламасымен жалғасады. Әріптесім Олжас Беркінбаев бүгін дауларды бітіммен шешу институттарын жаңғырту тақырыбында студияға келген қонақтармен сұхбат құрмақ. Олжас, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Әнуарбек. Кеш жарық, құрметті көрермен. Тағы да кеш жарық, құрметті көрермен. Тікелей эфирде анығын айтқанда, әдеттегі де оның тұрақты жүргізушісі мен Олжас Беркінбаев. Дәл осыдан 22 жыл бұрын, 1996 жылы 19 желтоқсан күні тәуелсіз Қазақстанның тарихында тұңғыш рет судьялар съезді өтті. Осы атаулы датаға орай анығын айтқанда хабары сотқа дейінгі сотта тақырыбын талқыламақ, демек ол татуласу. Осыған орай бүгінгі біздің студиямызда қонақта Гүлнар Боранбаева, жоғары соттың татуласу сотқа дейінгі сотта жобасының әкімшісі және де Бірлесе даму әлеуметтік кәсіпкерлік қорының президенті және де жоғары сот төрағасының өкілі Нұргүл Қарағойшина ханым. Құрметті ханымдар, студиямызға қош келіпсіздер. Гүлнар Жұмағалиқызы, сіз өзіңіз бүгін жоғары соттың атынан келіп отырсыз. Жаңа енді татуласу сотқа дейін сотта деген жоба жайлы айта кетсеңіз, бұл қандай жоба? Және де білуімізше осы жобадан бөлек сіздерде тағы да 6 жоба бар екен. Тақырып айтып берсеңіз. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Жоғарғы сотта 2018 жылдың басында жоғарғы сот төрағасының бастамасымен жеті басым бағыттағы жұмыстар қолға алынған. Сол жұмыстар шеңберінде жеті жоба әзірленді. Олар мінсіз судья, үлгілі сот, әділ процесс, сапалы нәтиже, оңтайлы орта, смарт сот және біздің жоба татуласу сотқа дейін сотта. Бұл жобаларды қолға алғанда жаңағы бұл бұрынғыдай жүргізіліп жатқан жобалар емес. Бұл жобаларды әзірлеу үшін, бұл жобаларды жүзеге асыру үшін жаңағы төрағаның ұйымдастыруымен әр жобадағы команда арнайы жаңағы жобалық менеджментті оқып дайындықтан өтті. Соның ішінде бізде бармыз біздің жобаның командасы. Осы жобалардың барлығы қазіргі уақытқа сай өзгерістерді қолға алу мақсатында әзірленіп жүзеге асырылып жатыр. Біздің жоба татуласу сотқа дейін сотта екі бағытты қамтиды. Ол соттан тыс дауларды шешу ең басты мәселе, және де бұрынғыдай жәнегі осы татуласу рәсімдерін дамыту мен судьялар айналысып жатты. 2011 жылда заң қабылданғаннан бері қазір де соны жетілдіру және арттыру мәселесі. Бұл неден туындады? Себебі біздің қоғамда даукестік деңгейі өте жоғары болып кетті. Жылдан жылға бізде соттасушы адамдардың саны көбейіп бара жатыр. Яғни көптеген дауларды сотта қаралған 900 мыңға жуық істердің 520 мыңнан астамын осы татуласу рәсімдерімен шешуге болар еді. Осы халыққа түсінікті болу үшін татуласу рәсімдері заңда қарастырылған, ол келісімнен басқа, ол медиация тәртібімен жасалған келісім және де партисипативті келісім деген бар. Және де біздің тарихтан қалған, ата-бабамыздан қалған мұра ол жәнегі билердің көмегімен, ақсақалдардың көмегімен бітімге келу деген бар.
мысалы, бір адам, екінші адамнан қарыз алып жатса, уақытында ол қайта алмай жатса, немесе көршілер арасындағы дау болсын, туыстар арасындағы басқа да мүлік бөлісу дауларын, әрине оларды сот шешуге болады. Сотта тек қана жәнегі адамдар өздері шеше алмайтын бір ауыр сондай бірегі әртүрлі жәнегі оны заң жүзінде талқылайтын күрделі құжаттарға байланысты бір істер болса, соларды сот қарау керек, я ол үшін жәнегі тәжірибелі заңгерлер қажет шығар. Ал мынандай мәселелерді адамдар өзара шеше алуы әбден мүмкін. Жақсы, біз енді келесі тауымызға көшейік. Нұргүл Ерболатқызы, биыл татуласу сотқа дейін соттар тақырыбында республика көлемінде көптеген кездесулер өткіздіңіздер, форумдар өтіп келеді. Енді жаңа Гүлнар Жұмағалиқызы айтып өткендей, елімізде қазір соттасып жүрген адамның саны 3 миллионға жуық. Демек, екі тарап деп есептесек 6 миллион болады ғой. Осы туралы не айтасыз сіз? Өте дұрыс айтасыз. Негізі бүгінгі таңда бізде бұл мәселе өте өзекті деп айтуға болатын шығар. Елбасымыздың өзі жоғарғы сотқа татуласу институттарын қалыптастыру, жетілдіру мәселесіне қатысты тапсырма беріп отыр. Елбасының осы болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласының аясында және төрағаның тапсырмасын орындау мақсатымен біз республикамыздың әрбір облыстарының орталықтарында елге беделді, халыққа сыйлы, ел сыйлайтын ақылды ақсақалдарымызды, аузы дуалы азаматтарымызды, зиялы қауым өкілдерін, құқық қорғау органдарының басшыларын, сот, облыстық соттың төрағасы мен барлық облыстық сотта қызмет ететін қызметкерлердің, судьялардың қатысуымен үлкен жиындар өткіздік. Енді түгел республиканы қамтыған жиында шамамен 2000-нан астам, енді абыройлы деп айтуға болатын, зиялы деп айтуға болатын азаматтармен кездестік. Жалпы бұл жерде ол азаматтарға қандай міндет, қандай әңгіме айтылды дейтін болсақ, әрбір адам бұл өмірге келгеннен кейін өзінің осы өмірінің ең соңғы нүктесіне келген кезде, мен осы ел үшін, өзімді тудырған халық үшін қандай жақсылық жасадым деген сауалға жауап іздеу мүмкін. Сол кезде ең қорқыныштысы осы сұраққа өзіңнің арыңның алдында жауап бере алмау. Зиялы қауым, ақылды абыройлы қауым, ол біздің халқымыздың ар ұяты және ол осы елдің, халықтың жауапкершілігін арқалаған, былай қарағанда қаймақтар деп айтуға болады. Сол қаймақтарының алдына шығып отырып, осы мәселені талқылаған кезде біз оларға зиялы қауым деген ол бір әдемі киініп, әдемі ғана сөйлеп жүретін қауым емес. Ол өз халқының қиналған шағында жол көрсетіп, жөн сілтейтін қауым. Яғни қазіргідей халқымыздың осындай үлкен деңгейге жетіп, осындай даукестікке бейімделіп, яғни 3 миллион істің артында 6 миллион ары жатқан кезде қаншама тағдырлардың тұрған шағында елдің алдына шығып жүрген азаматтардың үнсіз отқаны жараспайды деген мәселе ортаға салған болатын. Кешіңіз, осы жерде сөзіңіз бөлек өтейін. Мен қазір осы жерде ой айтып аяқтап кетсем, әсіресе бұл осы азаматтық даулардың ішінде ең қорқынышты, ең қауіпті мәселе әке мен баланың, шеше мен баланың, ағайын мен ағайынның, көршілер мен дос-жарандардың арасындағы дау жанжал жиілеп бара жатыр. Бұл ең қауіптісі бұл мәселенің. Бұл біздің ұлт ретінде тұтастығымызға, халық ретінде ауызбіршілігімізге, тіпті тәуелсіздігімізге кері әсерін тигізетін зиянды әрекеттер. Біз әрине мына нәрсені түсініп алуымыз керек. Қазақ халқы бір атым насыбайдан көңілі қалатын халық. Енді ойлап көріңіз, сот сияқты ресми органның алдына келіп, судьяның алдына келіп, өзіңнің туысқаның, ағайының, анаң немесе әкең туралы жаман сөздерді айтып, аузыңа келгенде айтып, анау мүлікті, дүниені алып қалу үшін бүкіл жаңағы ойыңа келген әңгімені салғаннан кейін сіздердің араларыңызда достық, татулық, бірлік қала ма? Әрине жоқ. Сондықтан да бұл мәселеде ең бірінші кезекте назар аудару керек. Дүние ол ағайынның ауыз біршілігінің маңыздылығына назар аудару. Татуласу деген сөздің артында бірлік мәселесі жатыр. Ал бірліктің алдында елдіктің, тұтастықтың, мемлекеттің тағдыры жатыр. Әрбір отбасы шағын жанұя болса, ол жанұяның ішінде іріп-шіріп жатса, ол жанұяның ішінде даукестік пайда болса, мемлекеттің тағдыры қалай болады? Нұргүл Ерболатқызы, сөзіңіз осы жерде нақты бөлейін. Сонда бұл арыздардың ішінде отбасылық мәселелер көп па сонда? Мысалы, өте көп. Дүниеге талас, мүлікке талас па сонда? Өте көп. Азаматтық даулар көп. Мен дұрыс қозғап кеттен үргілісім. Жаңағы қаралған істердің ішінде, азаматтық істердің ішінде ең көп таралғандар ол шарттардан туындайтын. Яғни, бұл ғой, жаңағы екі кәсіпкер шарт жасайды, адамдар шарт жасайды, жаңағы сатып алады, сатады деген сияқты. Одан кейінгі тұрған отбасылық даулар. Отбасылық даулардың ішінде 100 мыңға жуық дау қараса 2017 жылы, соның ішінде 70%, яғни 70 мыңға жуығы тек қана ажырасу болып тұр ғой. Өкінішке орай әр үшінші неке бұзылуда. Осы мәселе ғой.
Елімізде, демек, әр үшінші неке бұзылып, сотқа барып жатырмыз? Яғни, сотқа барып жатыр. Соның ішінде әрбір үшінші неке дегенде, оны біз және көбейткенде, тіптен бір отбасында бір-екі бала деп орташа алған кезде, 100 мыңға жуық бала, сонда әр жыл сайын толық және ана немесе әкенің тәрбиесін алмайды. Яғни, біреуінен бөлік тұрады ғой енді ол бала. Яғни, бұл да өте күрделі әлеуметтік мәселе болғаннан кейін біз қазір бұл жерде айтайын деген мәселе, мен бір ғана мысал айтайын, бұл біздің сол өңірлердегі ақсақалдармен кездескен кезде тұрақты айтылған мысал. Бұл жерде бір ғана көршілердің арасындағы бір дауды айтайын. Енді былай қарағанда мәселе қылып талқыға салатын дүние емес, күлкілі де көрінуі мүмкін. Бірақ мысалы болған оқиға бір облыстардың бірінде екі көрші біреуінің ауласында өсіп тұрған терекке байланысты дауласады. Ол менің аулама теректің жапырағы түсті, көлеңкесі түсті деп дау кестеніп сотқа келіп дауласады. Олар жарты жыл соттасады. Жарты жыл екі жақта жапыраққа бола, жаңа көлеңкесіне бола, жалпы мәселе терекке. Енді бұның артында әрине екі көршінің арасында ерегес, бір-біріне деген былай қарағанда ренішті болған шығар дегенмен, екі жақта, екі тарапта былай қарағанда жеңіліс тапты, себебі екі жақта жарты миллион теңгеден қаржы шығарды. Олар адвокаттар жалдады. Және олар өз жеке басында жаңа шығынымен қоса мемлекетті шығынға батырды. Себебі бұл болмайтын даудың аяғы теректі кесумен аяқталған болса, оған дейін сол даудың айналасында мемлекетте судьялар қауымы, қатшылар, қаншама былай қарағанда түгел система жүйе жұмыс істеді. Оның арты жақсы емес, себебі осындай дау, осындай дамайлардың кесірінен кішкентай ғана болмайтын дүниелерден, болымсыз мәселелерден судьялардың былай қарағанда бүгінгі таңда атқаратын жұмысы, міндеттері көбейіп кетіп отыр. Ал ол кісілердің ертең үлкен салмақты ауыр мәселелерге қарауға назарын аудармай қоя кері әсерін тигізуі мүмкін. Сондықтан да осындай бір кішкентай мәселелерді ақсақалдар, өңірдегі абыройлы азаматтар өздері ақылға шақырып басып отырса, олар жастарды тәрбиелеген жөн сөзін айтып отырса, кей кездерде ондай осылай шешуге болады деп ойлаймын. Соның ішінде мысалы тек қана бір ажырасудың тақырыбы қозғалды ғой. Ажырасу тақырыбының айналасында көп жерлерде өзімізге белгілі мынау жас семьялардың, жас жанұялардың ажырасқан шағында көбіне ата-аналар кінәлі болып жатады. Әсіресе аналардың, енелердің әсері бар деп айтуға болады. Құдалар. Құдалардан бұрын енді ер азаматтарды білмеймін, бұл жерде әйел адамдардың рөлі көбірек шығар. Себебі көбіне қазіргі таңда екі жас ажырасам деген кезде қыздың анасының тарапынан менің ішіме сыйған қыз балам сыртыма да сияды деп өзінің баласын үйіне кіргізіп алу көбейіп бара жатыр. Мен осы жақында ғана бір жастармен сөйлестім, сол кезде маған айтып отыр, екі отбасы ажырасты, екі досым, екеуінің де анасы қызым жүрмейді, керек болатын болса менің үйімде де болады, мен оны қарай аламын деп екі жаңағы жиенімен шешесі қызды алып кетеді. Ал қыз күйеуін жақсы көреді. Егер екі жақтан жаңағы аналар араласып, балалар, сендер мына өздеріңді ғана ойламаңдар, жеке өз бастарыңды ойламаңдар, сендер мына өсіп келе жатқан бүлдіршіндердің болашағын ойлаңдар деген әңгіме айтқанда, мүмкін бұндай жағдай болмас еді. Ал ол бұндай жағдай өте көп. Кешіріңіз, мен де жаңа ойлап отырмын, қоссам деп. Негізі бұл жерде қандай туыстар ықпал етсе де, және неке болғаннан кейін отбасы болғаннан кейін жауапкершілік. Соны қозғап айтып отыр ғой. Мен де келісемін өте. Бұл жерде біз қазіргі ерлі зайыптылардың көбісі жауапкершіліктерді ұмытады. Ана туыс айтты, шешем айтты, әкем айтты деп. Олардың өздері ата-ана, өздерінің жауапкершілігі мол екенін түсіну керек. Ол тек қана той жасап үйлену ғана емес, отбасын құру, балалар тәрбиелеу жәнегі мәселесі, ертең ол балалар ондай жанжалды көргеннен кейін қандай болады деп. Сондықтан да осы жоба бойынша біздің айтып отырғанымыз неғұрлым бітімен шешетін мәселелер ғой бұлар. Жәнегі мен өзім сот тәжірибесінде де көбінесе балаларға қатысты әсіресе мәселелерді басқаша оны шешу жолы жоқ. Сот шешіп берген кезде ол екі ата-анаға бөліп бермейсің ғой баланы мысалы дегенде. Сондықтан оның басқа жолы жоқ. Екеуі жәнегі қарым қатынастарын өзгертіп бала үшін, баланы тәрбиелеу үшін өз балаларын дұрыс жәнегі тәрбиелейміз десе, одан кейін ары қарай тәрбиелеу мәселесін, тәртібін шешіп алу керек қой. Демек, мүмкін елбасы мақаласында жазылғандай әрбір сана сезімді өзгерту керек қой сонда. Иә, бекер айтылған жоқ, біздің елбасымыз тапсырма берді, болмашы дауларды соттан тыс шешу институттарын жетілдіру деп. Сондықтан сіз өте өзекті мәселені көтеріп отырсыз бүгін. Жақсы, енді келесі сіздерге ортақ сауал. Жаңа басымыз айтып өттік, сот саласын дамыту бойынша түрлі реформалар қолға алынып жатыр. Енді осының ішінде мына отбасылық осындай былайша айтқан кезде майда дау жанжалдар қалай реттелмек? Сосын Гүлнар Жұмағалиқызы, мына қазақта енді болды ғой бұның билер институты, жаңа сіз айтып өттіңіз, зиялылар
осы біздің ерекшелік, ескерлік бір, мысалы, көршілес қырғыз елінде билер немесе Ресейде өзіңіз айтып отырсыз, мировой суд дейді ме, не дейді? Сонда біздің өзіміз ерекшелік ескерілі ме ұлттық? Иә, біріншіден қолға алып жатқан өзгертулер ол біріншіден сапа. Яғни ол кадрлар сапасы, судьялардың сапасы. Екіншіден судьялардың қабылдап жатқан құжаттарының сапасы, көтеріліп жатқан өзгертулер десек, одан кейін халыққа қызмет көрсету сапасы. Бізде жәнегі әр сотта қазір кеңселердің бәрін өзгертіп, фронт кеңселер деген жасалып жатыр. Яғни адамдарға әртүрлі гаджеттерді қолдану, одан кейін жәнегі сол жерге келгенде әртүрлі қызмет түрлерін алу кешенді. Сотқа келеді, кеңесте алады, жәнегі әртүрлі сол татуластырушының да көмегін алады. Одан кейін жәнегі цифрланған Қазақстан бағдарламасы бар, бізде соның шеңберінде IT технологияларды кеңінен қолдану. Мысалы, жәнегі егер де сот кабинетіне адам арыз берем деп кіретін болса, ол жерде біздің төрағамыз Жақып Жұмағыныштың өзінің және ұсынысы бар. Өзі әр адамға, соны арыз берем деген адамға жазған хаты бар. Сол жерде ол жәнегі айтылған, сіз бірінші осындай сотсыз шешу жолдарын көріңіз деп ұсынылады. Кәдімгідей сондай сервис, иә. Содан кейін жәнегі келесі қадам, иә, келесі адам онда жәнегі медиаторға жіберіледі. Онлайн барлығы онлайн жасалған. Одан кейін ол жерден медиаторлардың тізімдері шығады, барлығы шығады, содан кейін адам оны қолданылады. Осындай да басқа да енді ол үшін көп уақыт керек. Вот негізгі өзгерістер осы. Және де біздің Қазақстандағы жалпы мүмкіндігіміз көбірек басқа елге қарағанда, өйткені расында да бізде ата-бабамыздан қалған үлкен мұра бар. Ол біздің ата-бабаларымыз дауларды ешқандай сотсыз жәнегі өздерінің даналығымен, шешендігімен шешкен. Татуластырып. Соның арқасында, соның нәтижесінде жәнегі еліміз, халқымыз бірлігін сақтап, бір-бірімен тату татты өмір сүріп, соның нәтижесінде біздің жәнегі шаруашылығымыз әрине жоғарғы деңгейде болған. Ол бәрімізге мәлім ғой. Біздің шаруашылық қандай болған, керемет және қанша мал өскен, қандай жерлерді игерген деген сияқты, иә, қандай ауыр болса да соған қарамастан дегендей. Оның нәтижесі қазір адамдар бостан босқа уақыттарын сотта жібереді. Яғни өздеріне пайдалы нәтижелі қызмет жасаған орнына, жақсы демалып және балалармен айналысқан орнына уақыттарын сотта өткізеді. Ол әрине өте тиімсіз. Сіз қосамыз тұрма. Енді бұл жерде осы жоғары сот төрағасы мына жиындарды өткізіп тапсырма берген кезде бір нәрсені айтқан. Әрбір қазақстандық отбасының шаңырағының есігін қағып, соттасудың абыройға, жақсылыққа апармайтынын, мұның артында үлкен шығындар тұрғанын, мұның артында уақыт шығыны тұрғанын жақсылап түсіндіріңіздер деген еді. Әрине, бұл мәселені, бұл жұмысты біз әрбір шаңыраққа жету мүмкіндігі жоқ. Бірақ оның жолы бар. Ол жол жаңағыдай зиялы, ақылды қауым арқылы, олардың сөзін, қалам ұстаған қауымның әңгімесін жазған дүниесі арқылы жету болса, екінші жол өздеріңіз сияқты бұқаралық ақпарат құралдарының қолдауымен, көмегімен бұл мәселеге қол жеткізу. Халыққа осы дүниені түсіндіру керек. Тиімсіз нәрселерді халық білу керек. Әрине, дау қуып, өзінің өміріне бір ләззат алатын азаматтар да болады. Кейде осы жақында ғана естідім, Маңғыстау облысында бір азамат бір жылда 200-ден астам арыз берген екен. Әр түрлі мәселелерменен. Анау сатушы дұрыс қарамады, мынау көшеде дұрыс сөйлемеді. Соның барлығын соттасқан рас па десем, рас дейді азаматтық алқаның төрағасы айтып отыр. Сондай сияқты мәселелерменен келіп жүрген азаматтар да болуы мүмкін. Олар бір нәрсені ескеру керек. Мұның барлығы жақсылыққа апаратын дүние емес. Мұның артында қаншама адам сіздің болмайтын бір мәселелеріңізге байланысты басқа жұмыстарды тастап қойып, сіздің жұмысыңызбен айналысады. Ал енді әрине қоғам болғаннан кейін қоғамда қылмыс бар. Қоғамда тағы да басқа неше түрлі жағдайлар болуы мүмкін, ауыр жағдайлар болуы мүмкін. Біз негізгі назарды, судьялардың назарын сол мәселелерге аударуға жағдай жасауымыз керек. Түсінікті. Қоссам, жәнегі билер институтының қозғадық, ол өте қажет мәселе деп есептейміз. Себебі біз осы жобаны жүргізіп жатқанда өзіміз қарасақ, бірнеше жылдар бойы кейбір жәнегі аймақтарда осы институт қолданылып жатыр екен. Нақтылы түрде. Ол кісілер дауды ешқандай сотсыз өздері де шешіп, шешкен кезде, яғни сол ақылдарын беріп, жәнегі татуласуға, келісімге келуге, өзара шарттарды орындауға ықпал жасап жатқан адамдар.
Сондықтан ол кісілер жәнегі, оның енді құқтық жәнегі нысанын жасау үшін заңда қарастық ол сәйкес келеді екен заңдарымызға. Өйткені әкімдердің жанында бізде кеңестер бар әртүрлі. Қоғамдық кеңестер бар, ардагерлер кеңесі бар. Сол сияқты және қазір біздер билер кеңесін құрудамыз. Яғни біз емес, оны өңірлердің өздері құрып, батыс Қазақстан өңірінде, солтүстік Қазақстан өңірінде тағы да айта берсе енді біраз. Ол кісілер нақты жұмысты бізге дейін жасап жатқан адамдар. Оған дейін және, яғни сотқа барып жатқан адамдар саны аз оларды. Ал құқық бұзушылықты қарасаңыз, мүлде тіркелмегендерді кездерде бар. Вот. Сондықтан біздегі институттар басқа елдерге қарағанда, яғни қосымша өзімізде бар тәсіл бар. Түсінікті. Өзімізде бар методика бар. Жақсы, құрметті студия қонақтары, бізге берген уақытта өз мерзімін таяп қалды. Қорытындылар беріп тастасақ. Қорытындылар, біз бұл бағдарлама өте өзекті. Келесі жолы міндетті түрде талқылайтын боламыз. Тағы да сіздерді шақырамыз. Рахмет. Өйткені бұл тақырып біздің көрермендер үшін өте пайдалы болды деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, анығын айтқанда хабары тікелей эфирдегі шығарылымын осымен аяқтайды. Біз бүгін сотқа дейінгі татуласу мәселесін талқыладық. Студиямызда жоғары сотының татуласу сотқа дейін сотта жобасының әкімшісі Гүлнар Боранбаева ханым, және де бірлесе даму кәсіпкерлік инновациялық қорының президенті, және де жоғары сот төрағасының өкілі Нұргүл Қарақойшына ханым болды. Сіздермен бірге болған Олжас Беркінбаев сәрсенбінің сәтінде жақсылықта жүздескенше. Сау болыңыздар.